Бұлт шалған биік бастарын, таулардың жайлап тастарын, айдаһар өмір сүріпті, патша боп көп жыл тұрыпты. Қарлығаштың құйрығы неге айыр туындысы қазақтың тұңғыш мультфильм екенін білесіз бе? Бұл туындыны 1967 жылы Қазақфильм киностудиясы жарыққа шығарды. Режиссері қазақ анимациясының негізін қалаушы Әмен Қайдаров болды. Бұл мультфильм оның алғашқы еңбегінің бірі еді. Мультфильм жарыққа шыққаннан бастап көпшіліктің ыстық ықыласына бөленді. 10 минуттық картинаны дайындауға 1,5 жылдай уақыт керек болған. Қазақ халық ертегісі желісімен түсірілген бұл мультфильм 48 елде көрсетіліп, түрлі байқауларда жүлделі орындар алды. 3-ші бүкілодақтық кинофестивальде 3-ші жүлдені иеленсе, Нью-Йорктегі мультфильмдер фестивалінде қола проксиноскопты алды. Мультфильм Нұрғиса Тілендиевтің орындауындағы күймен көркемделген. Мән-мағынасы терең бұл мультфильм әлі күнге дейін өз маңызын жоғалтпады. Жақсылық жасауға шақырып, адамгершілікті дәріптейтін аталмыш туынды қазақ тарихындағы шоқтығы биік мультфильмдердің бірі болып қала бермек.